Солтүстік өңірдің асыл қазыналары, құнды деректерін жинақтап, кейінгі ұрпаққа насихат етіп жүрген асыл мұра шығармашылық орталығының құрылғанына 15 жыл толды. 69 кітап шығарып, үнемі қоғамдық өмірдің бел ортасынан табылатын ұжымды атаулы күнімен құттықтауға облыстың зиялы қауымы жиналды. Асыл мұра орталығын бүгінгі мерейтойымен құттықтап келген зиялы қауым өкілдері мен қоғам белсенділерін халық аспаптары оркестрі қарсы алуда. 2001 жылы құрылған орталық осы уақытқа дейін солтүстік өңірдің асыл қазыналары мен құнды деректерін тірнектеп жинап кейінгі ұрпаққа насихат етіп жүр. Ұжымды бүгінгі атаулы мерекесімен облыс әкімінің атынан орынбасары Анархан Дүйсенова құттықтап алғыс хат табыстады. Олар әр кезеңде халқына еңбек сіңіріп, бірақ кейінгі ұрпаққа белгісіз болып қалған солтүстік қазақстандықтарды әйгілеу мақсатында Томск, Омбы, Қарағанды, Көкшетау архивтерін ақтарып өте сирек деректерді тапқан. Мен енді 7 жыл кеткелі осы орталыққа 8-ші жылға кетті. Жаңадан топ келді, ол енді бұрыннан журналистикада көптен еңбек сіңірген Жоламан Шаханов, Ахметжан Қуантаев, бұлар міне жаңада кірісіп жатыр жұмысқа. Алда жоспарымыз үлкен. Бір кітапты дайындап қойдық десек те болады. Асыл мұра орталығы 15 жылдың ішінде 69 кітап шығарған. Олардың дені көрермендер назарына ұсынылып, мына сөреге жайғастырылыпты. Туындыларды кез келген уақытта Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханадан оқи аласыз. Қожаберген жырау бірнеше рет біз осы кітапханада тұсаукесерін 90 би, Батыр Баян, Баймағамбет Ізтөлін туралы Арманды ақын, көптеген енді тарихи тұлғаларда біздің облысқа еңбегі сіңген адамдардың кітаптарының бәрі де біздің кітап қорында бар. Бүгінгі қуанышқа ортақтасып келгендер түрлі шашуларын тарту етіп, жылы лебіздерін жаудырып жатты. Оларға асыл мұраның жетекшісі Таңат Сүгірбаев кейін шыққан кітаптарды сыйға тартты. Ақбөпе Тәңірберген, Арман Жаманкозов, муниципалды телеарна.